Сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз атамның үйінен қашып кететін боламыз. Менің мамам мен папам атамның үйіне қалдырып кетті, ал мен болсам қазір қашып кетемін. Вот, менің суретіме кофені төгіп, жерге лақтырып тастапты. Ах ты, аташка, я тебе сейчас покажу. Вот, аташкамды қараңдар, жатыр қорылдап. Қазір мен сендерге көрсетемін. Опа, ата, шашыңды шаш қалмапты ғой, ужас! Қазір, так, қашып кетеміз. Қазір «Бауырсақ» ертегісін айтамын. Апамнан да қаштым, атамнан да қаштым, на на на. Ой, мына жігітпен бірге жейді ғой. Дік, дік, дік. Ей, бұл тез атам тұрып кетеді. Менің атам не деген салақ болып кеткен, қараңдаршы, жердің бәріне мұрындарын сіміріп, протезін лақтырып кетіпті. Ужас, сілегейлерінің бәрі шұбырап жатыр. Срочно менің атама жаңа бір апа керек, әйтпесем үйдің бәрі бұғып кетеді. Хорошо, что екінші этаж тап таза. Ох ты, атамның бір суретке деген вкусы жоқ қой, суреттердің барлығы черный белый. Так, қашамыз, қашамыз, достар. Так, қазір сендермен бірге мына ойынды ойнап тастаймыз. Қазір не мынау? Вилка, брокколи, барлығын не істейді менің атам? Еще ана жерден сығалап қарап тұр. Давай, бір, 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 бір. Ох ты, ана күшті жүгіреді екен, иә. Давай, достар, так, бірге қазір жүгіріп тастаймыз. Опа, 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 опа. Ал сендер, достар, мені көріп отырып, маған тіркеліп кетіңдер және лайк басып кетіңдер. Сендермен бірге Нора. Так, ох ты, астың бәрі лава. Значит, мыналар құласа, лаваға құлайды ғой, иә. От болып лапылдап жатыр ғой. Ей, сен жаңа жүгіріп кеттің ғой. Достар, қараңдар, ана құлап кетті астына, ужас, батып кетті. Так, мен солай батып кетпес үшін мына жерден әдемі секірейін. Раз, раз, два, давай, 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 опа! Ух ты! Тағы, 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 давай, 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 опа! О, ты красотка, Нора! На. Ал енді қандай ойын күтіп тұр мені? Қараңдаршы, достар, газ, газовый плита. Уж мына үстің бәрі ыстық қой, не істеймін қазір? Өліп қалмайын қазір. Бір, екі, давай, секірейін, иә. Пычық! О, ән, өліп қалдым. Қазір тағы тірілетін боламыз. Вот, қазір енді қателеспеу керек. Достар, сендер маған поддержка беріңдер. Опа, опа, опа! Ей, болмай қалды, қайтадан да ойнаймыз қазір. Тоқтаңдар, қазір секіріп өтемін. Қазір мен қазір сендерге көрсетемін, қалай газовый плитадан секіруді. Мен артымда достар әлі секіріп жүр. Так, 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 опа, опа, опа! Не, артқа кетіп қалдым. Қазір бір, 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 бір. Давайте, достар, сендер маған тіркеліп кетіңдер, мен сендерге сразу секіріп беремін. Бір, ой, ей, тоқтаңдар, иә, қазір тағы әдемі секіремін. Бұл есептелмейді. Достар, сендер маған, давайте, поддержка беріп отырсаңдаршы. Тез, тез тіркел, сосын мен тез секіремін. Оп, бір, ей, ей, дуды, тоқта, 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 тоқта! Ұят болып қалды. Қазір мына қыздың жанында позор болып қалмайын, иә. Ей, о, менен гөрі, ой, вообще құлап қалды ғой. Ужас, екеуміз бірге өліп қалдық. Қазір, тоқтаңдар, қазір тағы секіреміз. Достар, мына ойынды ойнап көрсеңдер, вообще күшті екен. Бірақ мына газовый плита өте ыстық, менің денем күйіп қалып жатыр кәдімгідей. Ән, көрме, тағы үйіп қалдым. Менің жаныма екі дос пайда болды, құрсын, екеуі де уақ уақ болып жатыр. Қазір тағы секіремін мен. Осы жолы секірмесем, енді позор боламын ау. Мына екеуі неме, екеуі бір бірінің үстіне шығып алған ба бәрі? Так, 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 ей, мына қара, достар, мына уақ болды, құлап қалды менің жанымда, өліп қалды деймін. Ей, бір, екі, өйстіп аяқ қолым, басым шашылмай тұрғанда нормально ойнап алайын мен. Бір, бір, екі, үш. Ух ты! Ей, ей, мен бір-ақ жер секіретін едім ғой, неғып мені өлтіріп тастадыңдар? Это нечестно. Біреу, мен өтпей қоймаймын, мен ананы өтпей қазір қоймаймын. Екеу, а то шапкам бәрі, шапка киіп алғанмын, мына ыстың басын, ішім бәрі терлеп жатыр, шашым барлығы. Ура, ура, наконец то мен деген өттім! Ура, достар, сіздерге рахмет! Опа, ал енді мынадан секірейік қазір. Ойбой, бұдан қазір тағы да бір өліп, қайтадан тірілетін сияқтымын ғой, иә, кажется, иә. Атам да, қараңдаршы, әрі қарап тұр ғой, не табатынын қарады. Ох ты, ох ты, ох ты! Мынау немене бәле, су ма, немене бәле мынау? Так, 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 раз, два, опа, раз, два, раз, два, раз, два. Ух ты! Давай, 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 давай! Достар, сендер маған поддержка берсеңдер, өтіп кетемін. Ух ты, ән, көрдіңдер ма? Сендер маған поддержка берсеңдер, мен сразу өтіп кетемін ғой, достар. Жүгіреміз, жүгіреміз. Не деген қиын қиын нәрселер істеп тастаған менің атам! Немене бәлем мынау? Трубалардың үстінен қалай өтемін мен деген? Трубаның үстінен дейді. Ойбай, әрең өтеміз. Дың. Ойбой, менің атам таза еркен кісі екен, жердің бәріне лава лава қылып тастапты. Мына оттың үстіне құласың, таза күйесің ғой. Ана біреу құлады. Ойбай! Давай, давай, мен қатты жүгірмеймін, жүгірсем қазір қорқамын. Жерге қарамаймын, жерге қарамаймын, жерге қарасам, қазір құлап қаламын. Жерге қарамаймын. Бір, екі, бір, екі, бір, екі. Достар, мен басын ойнап жатырмын, қазір басын ойнайтын боламын. Қараңдар, мына баланың артынан жүре беремін ау, өйстіп өтіп кететін сияқты, мне кажется, иә. Бір, екі, үш. Оған өзімнің әлсіз тұсымды көрсетпеу керекпін, так что өтіп кетеміз. Достар, мынаны қараңдар! Ох ты, мына жүгіріп бара жатыр ғой, жүгіріп, жүгіріп, жүгіріп бара жатыр. Құрсын, мен де қалып кетпейін, иә, бұдан, иә. Тік, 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 өтіп кетеміз, өтіп кетеміз, өтіп кетеміз, өтіп кетеміз. Опа, раз, раз, два. Ох ты, қазір мен мықты болып кетемін бұдан. Мына атам да қоймайды екен, әлі қарап тұр ғой. Атамнан қорқып тұрмын. Ох ты, достар, әне мен өтіп кеттім. Енді, енді басқа ойын басталды. Мына деген дорожка немене бәле? Төбеден сәбіз, картошка, бәрі құлап жатыр. Қазір оның барлығын қазір мен бірге қосып тамақ істеп жүрмесін менің атам. Қазір атамның обеді дайындап болған сияқты. Қазір раз, раз, два, қазір өтемін. Ух ты, қазір тағы ойнайтын боламыз. Достар, қара, судың астында бәрі құлап жатыр. Құрсын, қазір тағы жүгіремін мен, достар. Опа, о, о, ух ты, мен келесі неге сразу өтіп кеттім, уровняға. Менің атам немене біліп, протездердің бәрін, тістерінің бәрі түсіп қалыпты. Ойбой, ана қызыл тұрған олар андай опасный ғой. Әні, көрдіңдер ма? Айттым, уже сразу опасный зонаға түсіп қалдым. Қазір қараңдар деген, қазір былай өтіп кетеміз да, қазір өтіп кетеміз. Оп, опа, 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 опа! Ойбай, не деген жиіркенішті! Фу, мен бұдан өтіп кеттім, ура! Енді тағы келесі ойын мына свечадан өту екен. Не, не бәле, қиын қиын ойындар көбейіп кетті. Атам үйінен қалай қашамын енді мен? Мына нәрседен қалай қашамын енді? Лучше үндемей отыра берген дұрыс сияқты ғой үйінде, иә. Қашам дегенше бүкіл энергиям, барлығы таусылып. Достар, сендер маған көмектесіңдер, сендер маған тіркеліп кетіңдер. Сол кезде мен қазір қашып кетемін, қазір секіремін да, қазір келесі уровняға топ ете қаламын ғой. Қазір бір, екі. Не деген немерелер! Атам өзі қуады екен, бүкіл немересін жинап алып, не істейін деп жатыр біздің барлығымызды? Еще бәрі қаша алмай жүр, бәрі уақ уақ болып жатыр. Ойбай, мен атамның мұрнын қара, ішінде мұрттары бар, ужас! Еще жақыннан қарап тұр ғой маған деген, камераның бетіне жалп ете қалды атам. Так, қазір тағы секіреміз де, тағы секіреміз, тағы секіреміз. Ойбай, атамның тағы мұрнын қарасаңдаршы, не не бәле, көрдіңдер ма? Атам салақтылығы, бүкіл киімдер жерде жатыр. Атамды точно үйлендіру керек, әйтпесе мына киімдердің барлығы сасып кетеді, ал мен бұларды жинағым келмейді. Қара, носкиінің өзі менің бойымның қаншама, менің бойымнан бес алтау шығады ғой мынау деген. Носкилері барлық жерге, протездері бар. Адамның аузына тіс қалды ма екен? Неме, Темудан заказ берген ба, Пиндуодуодан заказ берген ба, немене бәле? Ухта, мен өтіп кеттім, достар, мен өтіп кеттім. Мен қазір қашып кетемін сонымен.